Саламатсыздар ма құрметті көрермендер, 206 сеп 5-ші сынып математика мектеп баспасы. Дәрежелердің мәндерін салыстырыңдар, салыстырып көрейік біріншісі. 2-нің 3 дәрежесі және 3-нің 2 дәрежесі. 2-нің 3 дәрежесі дегеніміз 2-ні өзіне көбейтсек 8, 3-нің 2 дәрежесі 3-ті өзіне 2 рет көбейтсек 9. Демек бізде 9 үлкен болады. Екінші себі, 2-нің 30 дәрежесі және 3-тің 20 дәрежесі. Енді 2 30 дәрежесі 2-нің өзіне өз 30 рет көбіктеміз, 3-тің 20 дәрежесі 3-ті өзіне 20 рет көбіктеміз. Біз бірақ түрлендір болайық. 2-нің 30 дәрежесі дегеніміз 2-нің өзіне өз үз 30 рет көбіктек. Және біз 3-тен бөлсек болатына. Әр қайсын 3-тен жинақтасақ болады. 2-нің 3, 3 дәрежесі жаңа айттық Сегіз демек бұны біз сегіздің 10 дәрежесі деп ойласақ болады сонымен екінің отыз дәрежесі дегеніміз бізде сегіздің 10 дәрежесімен тең екінің отыз дәрежесі бізде сегіздің он дәрежесіне тең ал үштің жиырма дәрежесі үшті өзіне 20 рет көбейткенде екі екі көбейткіштен топтастырсақ тоғыздың он дәрежесі болады ал үштің жиырма дәрежесі бізде тоғыздың он дәрежесі сегіздің он дәрежесі мен тоғыздың он дәрежесін салыстырсақ тоғыздың он дәрежесі үлкен демек екінің отыз дәрежесі кіші болады үштің жиырма дәрежесінен келесі үшіншісі 4-тің 3 дәрежесі және 5-тің 2 дәрежесі. 4-тің 3 дәрежесі дегеніміз бізде 4-ті өзіңіз шүрет көптеміз. 64 болады, 5-тің 2 дәрежесі 25. 5-5-25. Демек 4-тің 3 дәрежесі бізде үлкен болады. Және 4-тің сеп. 2-тің 15 дәрежесі және 4-тің үштің он дәрежесі мұнда да сегіздің және тоғыздың дәрежелеріне келтірейік сол кезде бізде екінің он бес дәрежесі дегеніміз үш үштен топтастырсақ көбейткіштерді сегіздің бес дәрежесі болады ал үштің он дәрежесі дегеніміз тоғыздың бес дәрежесі болады сол кезде тоғызды бес рет көбейту керек сегізді бес рет көбейту керек әрине тоғыздың бес дәрежесі үлкен болады демек үштің он дәрежесі үлкен демек екінің он бес дәрежесімен үштің он дәрежесін салыстырғанда үштің он дәрежесі үлкен болады екен және бесінші есебі екінің бес дәрежесі және сегіздің екі дәрежесі екінің бес дәрежесі екіні өз өзіне бес рет көбейтсек отыз екі ал сегіздің екі дәрежесі алпыс төрт алпыс үлкен демек сегіздің екі дәрежесі үлкен алтыншы есебінде екінің алты дәрежесі және үштің төрт дәрежесі екінің алты дәрежесі 64 болады Үйткені және екінің 5 дәрежесі отыз етін оны тағы 2 көбейтсек 64. үштің төрт дәрежесі үшті өз төрт рет көбейтсек 81. 81 үлкен болады сонымен берілген есептерді шығардық тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар